Өз ісіңді бастау арқылы айналаңа жәрдемдескің келе ме, әлде өз қалаңды сүйіп, оны көркейтудің жолдарын білемісің? Мен, әлеуметтік кәсіпкер және бизнес тренер Ғалым Жақыпбаев. «Жарқыра» бағдарламасына қосылып, арманыңа қарай нық қадам жаса. «Жарқыра» – бұл Қазақстандағы әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытудың тұңғыш бағдарламасы. Қазақстанның әлеуметтік кәсіпкерлері балалардың спорт алаңдары мен дамыту орталықтарын ашып, мүмкіндіктері шектеулі адамдарды жұмысқа орналастырып, мүгедек балаларға арнайы үйретілген иттердің көмегімен терапия емін жүргізуде. Өз ойыңды жүзеге асырып, шеберхана, тігін цехын, балалар ойнайтын алаңдарды және тағы да көптеген істі бастай аласың. Әлеуметтік кәсіпкерліктің үлгілерін «Наше будущее» қоғамдық қорының сайтынан көріп біл. «Жарқыра» бағдарламасына қалай қосылуға болады? Семинарға кел. Атырау қаласы, 11-13 сәуір, Құлсары қаласы, 14-15 сәуір. Оны «Теңізшевройл» жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қаржыландыруымен Орталық Азияның Еуразия қоры іске асырып отыр. Асығыңыз, орын саны шектеулі. Семинарға жазылу 8 701 757 25 11 телефон нөмірі арқылы немесе экрандағы электрондық пошта арқылы.